Ұлттық нақышта көрпе құрап үйренген шеберлер қолөнер бұйымдарын көрмеге қойды. Анаға тағзым орталығында арнайы залға ондаған ақтөбеліктің қолынан шыққан көрпе жастық сатылымға шығарылды. Күн түндемей көз майын тауысып тіккен құраққа сұраныс жоғары, әрі бұл жерде ақы сұралмайды, орын тегін. Сатылымда үйге қажетті ұлттық нақышта тігілген өзге де бұйымдар бар. Алдағы жоспарымызда шеберлік сабақтарын өткізу жоспарымызда бар, тренингтер жоспарға кіргіздік. Бұл мақсатымыз, бұл жерде үйде отырған шебер ханымдар заттарын қайда сататын білмейді, олар көбінде үйде тұрып қалады. Сондықтан екі ортада дәнекер болып осында көрме ашылды. Соны мақсатымыз сол үйде отырған кеншіктердің бұйымдарын сату, көмектесу, көзіне бақаларын табу. Сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз.